Баршаңызға қайырлы күн, құрметті оқушылар, арнамаға қош келдіңіздер. Бүгін біз сіздермен бірге passive voice тақырыбын қозғайтын боламыз. Көптің сұрағы бойынша passive voice-тан сөйлемді қалай құраймыз, сонымен қатар active voice-тан passive voice-қа сөйлемдерді қалай аударамыз. Осы қиындық бойынша көптеген оқушылар маған жазды. Яғни passive voice түсіндіріп беріңізші дегенде, және бүгінгі сабақ бізде passive voice тақырыбында болады. Неге екенін білмеймін, көптеген оқушылар, жоғары сынып оқушылары немесе мұғалімдер осы passive voice тақырыбын қиындатып жібереді. Бірақ шын мәнінде passive voice тақырыбы өте оңай тақырыптардың бірі. Неге? Себебі американдықтар күнделікті өмірінде осы passive voice-ты қолданады, яғни айтатын кезде passive voice қолданады. Сондықтан passive voice өте оңай тақырыптардың бірі деп айтқым келеді. So let's start. Passive voice. Бүгінгі сабақта біз the difference between the active voice and the passive voice. Passive voice пен active voice-ның айырмашылығы неде? Сол жайында айтатын боламыз. Сонымен қатар passive voice-ты қандай жағдайда қолданамыз? Сонымен қатар біз passive voice-та сөйлемдерді қалай құраймыз? Осы қиындықтарды бүгін шешетін боламыз. So let's start. Міндетті түрде арнаға тіркеліп кетіңіздер. So, when we use an active verb, we say what the subject does. Active voice пен passive voice-ты қарастырайық. Active voice қазақша аударғанда ырықты етіс. Ырықты етіс дегеніміз ол бізде мысалы сөйлем болады. Бір сөйлемді мысал етіп келтіретін болсақ, she cleaned the room yesterday. Ол кеше бөлмені жинады. Кім жинады? Ол жинады. Яғни сөйлемде бізде зат есім белгілі. Кімнің әрекетті кім істегені белгілі болса, значит, ол бізде active voice болады. Мысалы, мен мектепке бардым. Кім мектепке барды? Мен мектепке бардым. Бұл жерде бізде әрекетті кім істегені белгілі болып тұр. Значит, ол бізде active voice болады. А енді passive voice ырықсыз етіс. Passive voice, яғни passive voice-та бізде сөйлемде іс-әрекетті кім істеген белгісіз болады, немесе маңызды емес. Мысалы, мен кеше мектепке бардым. Бұл жерде бізде мен деген active voice тұр, яғни мен деген зат есім кім істеген белгілі тұр. Кім істеді? Мен істедім. Кім барды мектепке? Мен бардым. Мен кеше тамақ пісірдім. Кім пісірді? Мен пісірдім. Ал енді осы сөйлемді біз passive voice-қа айналдырайықшы. Мен кеше тамақ пісірдім. Кеше тамақ пісті. Яғни бұл жерде бізде іс-әрекеттің кім істегені белгісіз болады. Тамақ кеше пісті. Кім пісіргені белгісіз. Қашан пісіргені белгісіз. Кеше пісірді. Қашан, яғни кім пісіргені белгісізді. Кім пісірді десе, білмеймін, әйтеуір біреу тамақ кеше пісіріп қойды, тамақ пісіп қойған деп айтамыз да. Яғни passive voice-та бізде іс-әрекеттің кім істегені белгісіз болады. Ал енді ағылшынша мысалдарды келтірейік. When we use an active verb, we say what the subject does. Яғни active voice-та іс-әрекетті кім істегенін айтамыз. Мысалы, she cleaned the room yesterday. Ол кеше бөлмені жинады. When we use a passive verb, we say what happens to the subject. Яғни бізде passive voice-та зат есім іс-әрекетті кім істегені белгісіз болады, немесе маңызды емес болады. Және біз нақты біздің фокусымызды объектке қоямыз. Объект ол бізде, мысалы, мен кеше бөлме жинадым. Мен кеше нені жинадым? Яғни толықтауышқа біз назар аударамыз passive voice-та. Мен кеше нені жинадым? Мен кеше бөлмені жинадым. Ал енді осы passive voice-ты құрастыратын кезде, passive voice сөйлемін құрастыратын кезде осы толықтауыш сөйлемнің алдына шығады. The room was cleaned yesterday. Ал енді осы passive voice-ның қалай құрастырылатын структурасына бір назар аударатын болсақ. Active voice-та сөйлем, мысалы, present simple жағында мінекей таблица көрсетіліп тұр. Present simple-да verb, одан кейін passive voice-та ол қалай аударылады? Passive voice-та бізде to be етістігі көмекке келеді. To be етістігі одан кейін past participle. Past participle деген етістіктің үшінші шағы болады. Яғни, мысалы, do, did, done. Done деген бізде етістіктің үшінші шағы. Осылай етістіктің үшінші шағын қолданамыз да. Неке қараңыздар. Present simple-да active voice-та жай ғана етістік болады, ал passive voice-та міндетті түрде am, is, are, одан кейін барып verb 3 болады. Verb 3 деген ол етістіктің үшінші шағы. Одан кейін present continuous. Present continuous-та бізде жай ғана қарапайым сөйлемде біз am, is, are-ды қолданамыз, одан кейін етістікке ing жалғаймыз. Ал енді passive voice-та дәл солай am, is, are келеді да, бірақ am, is, are-дан кейін біз to be етістігін қолданамыз дедік қой. Значит, am, is, are-дан кейін being деген be-ға ing жалғап, міндетті түрде қолданамыз. Если сізде being деген жазбасаңыз, онда сөйлеміңіз қате болады.
am is are plus being plus verb 3. Түсінікті ғой. Present perfect'ке қарайық. Has, have plus verb 3 болады. Ал енді passive voice'да has, have plus been plus verb 3. Past simple'да қарастырайық. Past simple'да бізде жай ғана verb 2 болады active voice'да, я? Ал енді passive voice'да was, were. Уже мына жерде көріп тұрсыздар, am is are present simple'да am is are деп қалады. Ол past simple'ға келген кезде am is are-дың өткен шағы қалай болады? Am is are-дың өткен шағы was, were болады. Значит, біз passive voice'да, past simple'да passive voice'да was, were plus verb 3 деп қолданамыз. Past continuous дәл сондай. Біз past continuous active voice'да was, were plus verb ing болса, active voice'да, passive voice'да бізде was, were plus being plus verb 3. Түсінікті ғой. Past perfect'те солай. Had plus verb 3 болатын болса, had plus been plus verb 3. Future simple. Future simple will plus verb болады, ал passive voice'да will plus be plus verb 3. Міндетті түрде етістің үшінші жағын қолданамыз. Future perfect'те will plus have plus verb 3. Passive voice'да will plus have plus been plus verb 3. Ал енді модаль етістіктер, мысалы can, hope, may, might, should, have to, need to, сондай модаль етістіктер келген кезде біз етістіктің алдына be қоямыз, яғни I should be clean. Жоқ. Мысалы қараңыздар, қазір мысалдар келтіретін боламыз, яғни сол модаль етістіктен кейін міндетті түрде be болады, одан кейін етістік жалғанады. Ендігі кезекте сіздер таблицаны міндетті түрде жаттау керексіздер. Passive voice, яғни active voice, passive voice. Active voice-да структурасы қалай болады, passive voice-да структурасы қалай болады. Міндетті түрде осы таблицаны жаттаңыздар. How to change the active to the passive. Active voice-да сөйлемді passive voice-ға қалай аударамыз? They invited 100 people to the wedding. Олар 100 адамды тойға шақырды. Олар кім шақырды? Олар шақырды. Бізде зат есім, яғни іс-әрекеттің кім істегені белгілі. Олар кімдерді шақырды? Олар 100 адамды. 100 адам бізде толықтауыш болады. Значит, қараңыздар. Бізде active voice-та сөйлем зат есімнен басталады. Ал енді passive voice-та сөйлем толықтауыштан басталады. 100 people. Бізде сөйлем they invited. Яғни сөйлем past simple'да болғандықтан, past simple'да бізде passive voice'да were plus verb 3 болады. Яғни 100 people көпшілік түрде тұр ғой, were жалғанады. 100 people were invited to the wedding. 100 адам тойға шақырылды. Яғни бұл жерде active invited болса, ол passive айналдырған кезде were invited болады. Түсіндіңіздер ғой. Тағы да бір мысалдарды қарастырайық, мінекей, тағы таблица беріп қойдым. Таблицамен жаттаған оңайырақ, сондықтан таблица көрсетемін. Present simple'да is are болса, to be-да, past participle built. Яғни осыған сөйлеп қарастырайық. Houses are built every day. Үйлер күнделікті соғылып жатыр. Кім соғылып жатқан белгісіз? Әйтеуір үйлер соғылып жатыр. Passive voice are built. Яғни to be-дің осы шақтағы бізде структурасы am is are болады ғой. Am is are-ға built-ті жалғаймыз да. Built деген етістіктің үшінші жағы. Past simple-ды қарастырайық. Am is are уже past simple-ға өткен кезде was were-ге айналып кетеді. Өткен шағына. Was were plus built. Our house was built in 1990. Present perfect'те have been, has been болады. Яғни to be етістігі been-ға айналып кетеді. Have been, has been plus built. His house has been built for 2 years. Present continuous'ты қарайық. Уже бұл жерде is are болады. Так-так. Одан кейін be етістігі ing жалғанады, being-ге айналады. Значит, our house is being built right now. Біздің үйлер қазір соғылып жатыр. Кім соғылып жатқан белгісіз, әйтеуір соғылып жатыр. Не соғылып жатыр? Біздің үйлер соғылып жатыр. Passive voice-та. Past continuous'ке қарастырайық. Am is are өткен шақта was were болады. Оған being етістігі жалғанады, яғни to be етістігі. Built деген бізде participle етістіктің үшінші жағы. When the house was being built, Настя
accident happened. Сіздерге түсінікті болды деген ойдамын. Ал енді тағы да бір passive voice жайында айта кететін болсақ. When we use a passive voice, if you want to mention the urgent door of the action, we just add by at the end of the sentence. Егер сіз іс-әрекеттің кім істегенін айтқыңыз келсе, passive voice'да сөйлемнің соңына by деген сөзді қоясыз. Мысалы, this house was built by my grandfather. Бұл үй менің атамнан соғылған. Түсінікті ғой. Мысалы, әкім мектеп соқты. Бұл бізде active voice тұр. Passive voice-ға айналдыру үшін толықтауышты бірінші алып келеміз да, мектепті толықтауыш нені соқты? Мектепті соқты. Осы мектепті сөйлемнің басына алып келеміз. Passive voice-ті мектеп соғылды әкімнен. Түсіндіңіздер ғой. Ал енді сіздерге осы структураны беріп қойдым. Осы ережені өйткені өздеріңіз сөйлем құрай алу үшін. Present simple passive-та арқылы сіздер сөйлем құрай аласыздар. Мінекей present simple passive, past simple passive, future simple passive, present progressive passive, яғни present progressive деген present continuous passive, past continuous passive, present perfect passive. Сіздерге түсінікті болды деген ойдамын. Және past perfect passive. Бұл структуралар сіздерге сөйлемдерді өз бетіңізше құрастыруға көмегін тигізеді. Instead of using somebody, they people as write a passive sentences. Мінекей мына жерде сіздерге active voice сөйлемдер беріліп қойған, оны passive voice-ға айналдыру керексіз. They employ thousands of people. They employ thousands of people. Бұл жерде active voice-та зат есім белгілі they. Енді осы passive voice-қа айналдырайық. Бізде тоқтауыш thousands of people болады. Thousands of people. Сөйлем бізде қай жақта тұр? Сөйлем бізде present simple-да тұр. Employ, жай ғана етістік жауған тұр. Present simple-да тұр. Present simple-да бізде етістік қалай аударылады? Present simple-да am is are plus verb 3. Thousands of people көпше түрде тұрғандықтан біз are дегенді қоямыз. Thousands of people are employed. Яғни employ деген етістіктің үшінші жағы иде жауған. Employed. Thousands of people employed. Түсінікті ғой. Тағы бір сөйлемді қарастырайық. Somebody stole my bike while I was doing the shopping. Айналдырайық. While I was doing the shopping, my bike. Сөйлем бізде stole my bike. Stole деген етістіктің екінші жағы. Сөйлем екінші жақта тұр, значит, ол past simple. When I was doing the shopping, my bike. Past simple-да бізде passive voice-да was were келеді, және verb 3 келеді. My bike бізде бір ғана зат болғандықтан was болады. My bike was stolen by somebody. By somebody. Яғни stole деген үшінші жағы stolen, my bike was stolen болады. Түсінікті ғой. Осымен бізде бүгінгі passive voice тақырыбы аяқталды. Сіздерге түсінікті болды деген ойдамын. Жалпы passive voice ырықсыз етіс, және ырықсыз етісте passive voice-та іс-әрекеттің кім істегені белгісіз болады. Мен берген структура, яғни мен берген формуларды міндетті түрде жаттаңыздар. Мен берген формула жасыл таблицада тұрған формулаларды жаттаңыздар. Солар арқылы сіздер өздеріңіз сөйлем құрай аласыздар. Осымен біздің бүгінгі сабақ тәмам. Міндетті түрде арнаға тіркеліп, өз достарыңызбен бөлісіп кетуді ұмытпаңыздар. Goodbye for everyone. Bye bye.